Ал сарыағаштық полицейлер шекарадан ірі мөлшерде есірткі затын алып өтпек болған күдіктіні ұстады. Сарыағаш аудандық полиция бөлімінің кезекші бөліміне Жібек жолы шекара бекетіндегі есірткі контрабандасының жайы анықталған туралы хабарлама келіп түскен. Жедел уәкілдер күдіктіні тінту кезінде бұтына киген шалбарының арасында екі дана мүше қапқа оралған есірткі затына ұқсас зат табылып, тәркіленіп алды. Тәртіп сақшылары ұсталған ер адамды аудандық полиция бөліміне жеткізді. Сараптамаға сәйкес алынған өсімдік тектес зат салмағы 2 граммнан асатын апиын болып шыққан. Қазіргі уақытта күдікті Шымкент қаласының тұрғыны екен. Бүгінгі таңда күдікті қамауға алынды. Тергеу оқиғаның барлық мән-жайларын анықтайды. Сот сараптама қорытындысына сәйкес аталған есірткі заты ірі мөлшерде, яғни 230 грамм апиын екені анықталды. Қазақстан азаматы қазір таңда қамауға алынып, сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде.